Түркістан қаласы ардагерлер ұйымының төрағасы Жарқынбет Құлайымбетов 2017-2021 жыл аралығындағы атқарған жұмыстарына кезекті есеп беру сайлау конференциясы өткізілді. Күн тәртібінде мына мәселелер талқыланды. Аптасына бір рет газет шығады. 208 рет газет шыққан екен. Сол 208 рет газет шыққан кезінде 121 номерінде ардагер туралы бір мәлімет. Айтайын бір ардагер туралы мәлімет бар. Онда 780-90 тағысы мере жасы толған кезінде кісілерге құттаулар, тағы басқа мақалалар жарияланып отырады. Біздің негізгі міндеттеріміз зейнеткерлерге әсіресе Ұлы Отан соғысы және тыл ардагерлеріне әлеуметтік жан тұрмыс жағдайын жақсарту болып табылады. Ол үшін қала әкімдігі бірлесіп отырып бұл мәселені шешетін боламыз. Қалалық ардагерлер ұйымының 10-11 конференция аралығында атқарылған жұмыстары және алда тұрған міндеттері туралы кеңес төрағасының есебінің баяндамасы, тексеру комиссиясының есебі, қалалық ардагерлер ұйымының жаңа құрамын сайлау, облыстық ардагерлер кеңесінің кезекті конференциясына делегаттар сайлау мәселесі қаралды. 1941-45 жылдары Ұлы Отан соғысына Түркістаннан 18457 кісі аттанып, содан елге аман есен 15960 адам оралып, 2497 адам соғыс майданынан опат болды. Ұлы Отан соғысында ерекше ерлігі үшін Расул Есетов, Абдулла Үсенов, Құрманбай Рысбеков, Файзулла Юлдашев аталарымыз кеңес одағының батыры атағымен марапатталды. Аман есен елге оралғандар өмірге белсене араласып, түрлі салада елдің экономикасын көтеруге ерекше үлес қосты. Оларға есеп беру жиналысында 2017 жылдан бастап осы бүгінгі дейінгі атқарылған жұмыстар қамтылды. Өзі біздің қаламызда қазір соғыс ардагерлері тек 4-ке ғана қалды. Ал енді қазір соған теңестірілген жастарына байланысты тыл кезінде жұмыс жасаған, қызмет жасаған сол ардагерлер тыл ардагерлеріне теңестірілген азаматтар бар. Соларға қандай қызметтер жасалынды, соларға қандай жеңілдік көрсетілді, осындай мәселелер талқыланды. Жалпы, мынау ардагерлерге медициналық қызмет қалай көрсетіліп атыр. Әлгі дәрігерлердің көруі қандай, дәрігерлердің активный посещениесі қандай, мен өзім сол секторға қараймын. Мысал үшін, осы әлгі есеп беру мерзімінің ішінде біз 2 рет осы медициналық жәрдем, дәрігерлік жәрдем тыл ардагерлеріне, еңбек ардагерлеріне, соғыс ардагерлеріне қандай деңгейде көрсетіліп атыр, қалай көрсетіліп атыр, осының бәрін біз бірнеше тексеріп, жүріп, көріп комиссиямен бірге сөйтіп өзіміздің пленумда әлгі баяндама жасағанбыз. Жан жақты баяндама жасадық, онда үлкен талқы болды. Әлгі қатысып отқан пленум мүшелерінің барлығы қазіргі ардагерлерге көрсетіліп жатқан медициналық көмекті қанағаттанарлық деген баға берілген. Осы жерде өмір сүріп жатырмыз. Қазір облыстың орталығы болды елбасымыздың арқасында. Енді біз бақыттымыз, мына конференцияның керемет өткеніне бәріміз қолдаймыз, керемет өткеніне. Енді қайтадан Құлбайметов арқасына сәлемімізді бөлеймін. Ардагерлердің құрамы қайта сайланды. Комиссиялардың бекітілді, комиссиялар сосын келешектегі жұмысы туралы облыстық ардагерлердің конференциясы өтеді, 6 тамызда соған делегаттар сайланып жатыр. Енді кем-кетіктерін айтып, жұмыстың бұрынғы кеткен кем-кетіктерді айтып, келешекте ондайды болдырмау үшін әр ардагер өзі атсалысатындарын айтып, осы жерде конференция талқыланып жатыр. Түркістан қаласының әлеуметтік көмек көрсетудің, оның мөлшерін белгілеудің және мұқтаж азаматтардың жекелеген санаттарының тізбесін айқындаудың қағидаларын бекіту туралы шешіміне сәйкес, соғыс ардагерлері мен оларға теңестірілген аталған мереке қарсаңында жергілікті бюджеттен бір реттік материалдық көмек көрсетілді. Түркістан қаласы ардагерлер ұйымы бірауыздан Жарқынбек Құлбайымбетовті төраға етіп сайлады.